Сирияда ресейлік тікұшаққа жасалған шабуылдың бейне жазбасы ғаламторда жарияланды. Бұл материалды қақтығыс аймақтарынан жаңалық беруге маманданған дереккөз әлеуметтік желі арқылы таратқан. Шабуыл елдің шығысындағы Хомс провинциясында 3 қарашада жасалды. Ирак пен Ливан лаңкестік тобының жендеттері тікұшақты қолдан басқарылатын зымыранмен атқылаған. Әуе көлігі елді мекеннің біріне гуманитарлық көмек жеткізіп жүрген еді. Абырой болғанда экипаж мүшелері зардап шеккен жоқ. Олар тез арада іздеу құтқару қызметіне арналған тікұшақпен Хмеймим әуе базасына жеткізілді.